1993 жыл. Еліміз егемендік алып, итек жеңін жинаған алғашқы жылдары Қызылқоға ауданы тосын сынаққа тап болды. Ойлы өзені арнасынан асып, Миялы ауылын түгелдей су басты. Тасқын Атырау мен Құлсарыға дейін жеткен еді. Табиғи апат кезінде бір бала көз жұмып, 378 үйдің 78-і толықтай қирады. Қалғаны жартылай суда қалды. В 1994 жыл тәуелсіз Қазақстан тарихындағы ең алапат су тасқыны. 669 ауылға су кіріп, 10 адам қаза тапты. Тұрғындар үй жайын тастап шығуға мәжбүр болды, ал 30 мың тұрғын баспанасынан айырылды. Жылдың 12-ші наурызындағы қиын жағдай әлі күнге ұмытылған жоқ. Қатты жауын шашымен еріген қар суынан Қызылағаш су қоймасы жарылды. Қуатты тасқын салдарынан 45 адам мерт болып, ауылдағы үйлердің 80%-ға жуығы қирады. Қасірет шеккен отандастарымызға сын сағатта ел азаматтары көмекке келді. Ал су қоймасының қалпына келтіру үшін бюджеттен 5,9 миллиард, төтенше жағдайдың салдарын жоюға 600 миллион теңге бөлген болатын. Халықтың ауызбіршілігі мен жауапты мекемелердің жылдам жұмыс істеуінің арқасында отбасылар қоныстарына қайтты. Ал зардап шеккендерге материалдық көмек көрсетілді. Жылы Ақтөбе, Қарағанды, Павлодар, Солтүстік Қазақстан, Шығыс Қазақстан, Қостанай мен Ақмола облыстарындағы елуеген су астында қалды. Салдарынан республикалық маңызы бар авто жол бұзылды. Сол шақта Ақмола облысы Атбасар қаласында бір жыл бұрын ғана салынған бөгет құйрады. Аймақтағы ахуал аз уақыт ішінде тұрақтандырылып, қаладағы 1300 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Бұл кезде де елдің береке бірлігінің арқасында қиындықты еңсергенбіз. В 2018 жыл Алматы облысында болған тасқын жергілікті жұртты әбігерге салды. Сол жылы жауын шашын мол болып, салдарынан халық жиі қатынайтын 6 автожол мен 164 кенті су басты. Мыңға жуық адам қауіпсіз жерге көшірілген еді. Дәл осы жылдың 11-ші наурызында аягөзде төтенше жағдай жарияланды. Себебі тек Шығыс Қазақстандағы шығын 2 миллиард 205 миллион теңгеге жетті. Өңірге қолдау көрсету үшін қоғамдық қорлар мен халық қаражат жинады. Бүлінген мекемелерді қалпына келтіру үшін белсенділер көмекке келді. 2020 жыл. 4 жыл бұрын Өзбекстандағы Сардоба су қоймасы жарылып, Түркістан облысының Мақтарал ауданында ірі су тасқыны болды. Апаттан 1000-нан астам үй, мектеп, балабақша, аурухана және басқа да нысандар зардап шекті. Сындарлы сәтте күш біріктіргеннің нәтижесінде адам шығыны болған жоқ. 30 000-нан астам тұрғын эвакуацияланды. Еліміздің әр аймағындағы еріктілер жаппай көмек қолын созды. Азаматтардың жұдырықтай жұмылуының арқасында жағдай қалпына келді. В 2024 жыл бұл көлемі жағынан соңғы 80 жылдағы ең ірі табиғи апат. Еліміздің су басқан 10 облысында төтенше жағдай жарияланды. Қысылтаяң шақ халықтың төзімін сынап қана қоймай, біріктіре түсті. Жауапты мамандар мен еріктілер қарапайым азаматтар береке бірлігімен ұйысты. Такси жүргізушілер мен пойыздар халықты қауіпсіз жерге тегін тасып жатыр. Бауырлас Түркия, Әзербайжан, Қырғызстан елдері гуманитарлық көмек жіберіп, қиындықты теңдей бөлісті. Қазақстан халқына қорымен ел азаматтары жинаған қаражат зардап шеккен отбасыларға табысталады.